достар назарларыңызда Сарыарқа мен Снежный Барс командаларының арасындағы алғашқы кездесудің шолуы. Ойынның 6-шы минутында Сарыарқаның шабуылшысы Руслан Дюмин есепті ашқан болатын. Әдемі соққы жақын бұрышты көз Руслан қақпашыны қатып қалдырған көруде. Бүгін қақпада Снежный Барса командасының сапында Юргис Дубинскас жас қақпашы өнер көрсеткен болатын. Ойын барысында да біраз айтқан болатынбыз, тамаша сейфтерме көзге көрінген. Дегенмен бұндай соққыларды қайтара алмады. Саян Данияр, Егор Агиенко мен Кирилл Беляевтің пасынан кейін Сарыарқан екінші голын салған болатын. 10-шы минутта және соққы сәден болды, орташа қашықтықтан тамаша оң голымен бәрекелді деп айтуға болады. Ал Сарыарқан үшінші голы Антон Злобин қарсыласының қателігінен кейін әдемі ассистінен кейін ондай әдемі гол салды. Александр Борисевич әріптесіне ассист жасаған болатын және төртінші голда да Борисевич сол Антон Злобинға ассист жасап төртінші голды салған болатын. Сарыарқан жігіттері кезекті осындай бір комбинация сейф. Юргис Дубинскас өте көп көрген болатын осы ойында. Мүмкіндіктер де, соққылар статистикасы да өте жоғары болатын. Қолмен де, аяғымен де, денесімен де, таяқ жасымен де бүкіл денесінің мүмкіндігі барынша құтқарған болатын. Міне, Антон Злобиннің екінші голы, ол Борисевичтің басы. Злобин осы ойынның дубль авторы және де қателіктерге көп бой алдырды. Расында айтса керек, Снежный Барса командасы командаға бір кішігірім тәжірибе жетіспейтін білеміз және өте жас команда екенін матчтан кейінгі сұхбатта Александр Истомин айтқан болатын. Иә, сол факторларды санайтын болсақ есеп дұрыс деп айтуға да келетін де шығар. Захарчуктың осы кездесудегі кезекті голы тамаша, өте жойқын соққы. Иә, қараңыздар, бұл жерде Юргис Дубинскас орнынан қозғалмады. Мықты соққы болған көрудеміз және осы Снежный Барса командасының көп мүмкіндігі болмады, бірақ 100%-лық мүмкіндіктерінің бірі бірге бір шыққан эпизод. Ондай эпизодтарда енді гол салмаққа мықтан мүмкіндікті Сарыарқа ойыншылары оңдырмауға тырысқан және ойындамаған да деп айтуға келеді. Сарыарқаның кезекті голы үшінші кезеңде енді Кирилл Беляев та гол салған болатын. Оның алдында Иван Захарчук дубль жасаған болатын. Голдар өте көп болды. Расында да мүмкіндіктер де өте көп болды. Міне, қараңыздар, осы хайлайттың үздік сәттерін бірі, иә, тамаша соққы және бортқа Сарыарқа шабуылшысы бүкіл қанатымен табысып кеткенінде байқауға болады. Бірақ бұлмен аяқталған жоқ бұл эпизод. Дегенмен ойындағы соңғы голды осы үшінші кезеңнің соңында тамашалаған болатынбыз. Кезекті Юргис Дубинскас қақпасының алдындағы арбалас. Егер дисциплинарлық тұрғыда қарайтын болсақ, алғашқы кезеңде Снежный Барса командасы ойын ережесін көп бұзған болатын, үш рет бұзған болатын. Сондықтан алғашқы кезеңде де біраз гол көрдік. Ал Сарыарқа болса өзінің осы маусымдағы бір кезекті тұрақты ойынын көрсетті назарларыңызда. Беляев осы ойындағы соңғы голы Кириллға пас берген Саян Данияр мен Дмитрий Исмагилов. Назарларыңызда матчтың толық қандай статистикасы? Соққылар бойынша 40-11, енді 4 есе артық жасаған көрудеміз. Нөтеден шайба ұтыстар 26-12 және пенальтис, яғни айып уақыты 10-12. бұл статистика қарайтын болсақ, негізі айырмашылық үлкен деп айта алмаймыз. Дегенмен есеп 7-0, бұл жерде енді анық фаворит, анық жеңіске жеткен көрудеміз. Аман сау болыңыздар, достар.